Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде бүгін хабары. Біз тікелей эфирдеміз, еліміздегі эпидемиологиялық ахуалға тоқталамыз. Студиямыздың қонағы Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті басшысының орынбасары Асхат Сакенұлы. Асеке, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Бүгін бізде брифинг болды. Облысымыздың бас санитары карантин күшейтілуі мүмкін деген пікірін айтты. Бірден сұхбатымызды осы маңызды мәселеден бастасақ, неге күшейтілуі мүмкін? Карантин біздің облысымызда күшейтіледі. Оған біздің облысымызда карантин алынған жоқ, білеміз ғой. Енді ол 5-6 ауданда күшейтіледі. Бәрімізге мәлім, 7%-дан асып отырған аудандар мен қалаларда қазір біз соны қарастырып жатырмыз. Жақын арада ол енгізіледі. Оған Талдықорған қаласы да кіруі мүмкін. Енді күшейту дегенімізге оған біз қарастырып отырмыз қазір. Мына көп шұғырланатын адамдардың жерлерін, ол демалыс парктері, скверлер дейміз. Содан кейін қоғамдық көліктің жүруі қысқарат уақыты. Тәртен 9-дан таңғы 6-дан 9-ға дейін ғана қатынайды. Кешкісін сағат 5-тен 8-ге дейін ғана қатынайды. Және енді санитарлық пост бекеттерді қойылу қарастырылып отыр. Ол жерде кіріп шыққан адамдардың дене қызуын өлшейді. Және адамның құжаттарын өлшейді. Бәрімізге белгілі ғой, арнайы құжат қана болу керек, сонымен ғана адамдар қатынай алады. Және енді ол енді тағда бәріміз білеміз, енді бұның бәрі қазір елде де, және біздің облысымызда да аурушаңдық өсіп келе жатыр. Сондықтан ол ведомствоаралық комиссия шешімі бойынша, және денсаулық министрдің пікірі бойынша сондай шаралар қолға алынады. Енді... Яғни бұл жерде ең басты себеп жаңағы індет жұқтырған адамдардың санының өсуі болып тұр. Саны өсіп келе жатыр, иә. Енді жалпы бұған дейінгі сұхбаттар кезінде осы аптаның басында тіпті сіздер барлық жағдай жаңа бақылауда дедіңіздер ғой. Бақылауда, иә. Не себепті бұл бақылаудан тысқары кетіп жатыр? Кешегі жаңағы анау жеңілдетілген карантин, мысалы жаңа өзіңіз айтып отырған санитарлық блок бекеттерінің алынуы осыған әсер етті ме? Әрине әсер етті. Оны енді өздеріңіз елдің бәріне түсініп отыр. Мына босаңсыту кезеңінен бастап адамдар ары-бері қатынап кетті. Емін еркін. Иә. Содан кейін бәрімізге де көріп жүрміз, өзіміздің қаламызды көрсек те ел деген бетперде қолданбайды. Ара қашықтықты қолданбайды. Социалдық дистанция дейміз. Бей-берекет жүріп кетті. Қаншама оларға ұсыным беріп атса да ел енді, ал енді жұқтырған кезде адам неге алдын алмадыңдар, неге сүйтпедіңдер, бүйтпедіңдер деп бұны күнделікті айтып жатырмыз. Иә, ол әрдайым сұхбат бергенде де әр жерде де. Бірақ енді осындай аурушаңдық қазір тіркеліп жатыр. Бірақ енді бұның айта кететін бір жағдайы бар. Қазір біздегі ауырып жатқан адамдардың және тіркеліп жатқанның арасынан 78%-ы, 80%-ға жуығы ол жеңіл түрде өтетін аурулар. Енді бізде ауыр жағдайдағы бір науқас бар облысымызда. Ауа желдету аппаратында қосылған. Сондықтан осындай шаралар қолданылатын болады. Енді мынау көптеген мекемелер қазір жұмысын бастады ғой. Өзіңіз айтқандай емін еркін бәріміз қозғала бастадық. Осы жерде жаңағы талаптар қойылды. Дезинфекция жасалу керек, арнайы құрылғылар тұру керек әрбір мекемеде деген сияқты. Бұны қазір кім қадағалап жатыр? Сіздердің күштеріңіз осының бәріне жете ме? Қазір енді біз өткен аптада айтып кеткендей мониторинг топтар құрылды. Мониторинг топтар әр елді мекенде жұмысын жасап жатыр.
қазіргі таңға дейін 4000-нан астам нысан тексерілді. Енді ол жердің 700-ден астам сондай бұзушылық, тәртіп бұзушылықтар анықталып жатыр. Сол адамдар административтік айыппұлға тартылатын болады. Ол мөлшері 8000-нан 500000-ға дейін. Ана ірі кәсіп орындары бар, сондай мөлшер салынады. Бұл енді мәжбүрлі шара, өздеріңіз түсінесіздер. Сондықтан тағы айта да кететін жағдай, қазір мына мен айтып кеткенде көп жиналатын жерлерді тоқтату керек. Ол болсын, демалыс орын болсын, мына митинг болсын, басқа да бір андай көп жиналатын шаралар болсын. Мерекелік шаралар. Қазір я мында өзіміз көрдік, я соңғы қоңыраулар өтті. Қандай бұзылыстар анықталды. Осының бәрін ескере көріп, сондай шаралар қолданылады қазір. Мекемелерге жаңа сіздің сөзіңізді білейін. Мекемелерде қазір 80% адамдарды дистанциондық жұмыс істеуге жібергенге сол да қарастырылып отыр. Кімнің мүмкіншілігі бар? Енді осы айдың 13-сінде мынау шомылу маусымы ашылады деген ақпараттарға бұған дейін. Қазір сіздерді тыңдасақ, яғни бұл кейінге шегерілуі де мүмкін ғой? Мүмкін, әрине. Қазір бірақ шомылу маусымы әлде 13-сінде басталады деп отырмыз. Енді біз эпидемиялық ахуалға қараймыз. Бізде енді өздеріңізге белгілі Қапшағайда тіркеліп отыр. Енді Қапшағай Алматыға жақын. Бекеттердің бәрі алынды. Адамдардың ары-бер жүруіне ешқандай кедергі жоқ. Сондықтан ол жерде де тіркеліп отыр. Сондықтан біз қазір қарастырып отырмыз. Ол демалыс орындары қазір кішкене шегерілді. 13-нен. Енді бізде Алакөл ашылуы мүмкін. Алакөл Алакөл ашылады. Бұның 2 апта бұрын Алакөл бар, Балқаш бар, Қапшағай бар, демалыс орындарының барлық басшыларына біз ұсыныстар бергенбіз. Олар дайындық жұмыстарын жасап жатыр. Қалай адамдарды қабылдайды? Енді тексеру әдісі, дене қызуы, басқасы да бар. Сол олардың дайындықтары жүргізіліп жатыр. Енді олар жұмысын бастайды. Мынау Шығыс Қазақстанда жағажайға кірген кезде міндетті түрде анау анықтама талап ететін болып жатыр екен. Яғни сынаманың қорытындысы бар, ешқандай вирус жұқтырмаған, дені сау деген сияқты. Бізде ондай болуы мүмкін бе? Бізде ондай болмайды. Бірақ әр жердің бас санитарлық дәрігері әкімшілікпен қоса ведомствоаралық штабпен бірлесіп шешім шығарады. Өздерінің эпидемиологиялық ахуалына қарай, өздерінің өршуіне және болмаса босаңсытуына байланысты. Бізде ондай шара жоқ. Жаңа өзіңіз айттыңыз, бір адамның жағдайы кішкене ауырлау деп, иә? Жалпы соңғы тәулікте 11 жағдай тіркелді бірнеше ауданда. Иә. Сол осы соңғы тәулік бойынша айта кетсеңіз, қандай аудандарда қандай жағдай? Ол Қапшағайда 5-еу, Іле ауданында 1-еу, Жамбыл ауданында 1-еу, Сарқан, Көксу аудандарында 2-еуден. Осы енді тіркелген жағдайлардың бәрін қарым-қатынаста болған адамдармен байланыста, алдында тіркелген аурулармен бірге. Ол ошақтардың бәрі эпидемиологиялық тексеріс жүргізілді, оқшауланып. Қазір барлық қарым-қатынастағылардың бәрі үй карантинінде бақылауында медициналық қызметкерлермен. Қазір енді бұл біздің мемлекет жақын және потенциалды қарым-қатынаста болған адамдардың бәрін симптомдары бар, симптомдары жоқ адамдарға біз бөліп отырмыз. Өзінің әдісі сондай болды. Кешімнен министр Елжан Біртановты айтты ғой, жаңағы өсімі көп облыстарда осындай жаңағындай карантин шараларын күшейтеміз деп. Бізде орташа өсім қандай? Біздің облысымызда өсім 3-8 құрап отыр облыс бойынша. А бірақ жаңа мен айтып кеткен кейбір аудандар ол жерде 7-7-ден асып тұр.
Ortaşa degeni kaysı, köp degeni kaysı sonda? Kanşa? Jaŋagı 3-8 degeniniz mesele? Bizde oblysta kazır 7 kündük payız, 3-8 payız. Bul 3-8 yağni dabıl kağatınday körsötküş be? Әлде қалыпты жағдай ма? Жоқ, ол орташа көрсеткіш. Бірақ бізде өткен аптада 2-де 5 болған. Сондықтан біз босаңсыту карантинін енгізгенбіз. Енді қазір біз мына орташаға кеп тұрмыз. Бұнымен тоқтамайтын болса, сонда жаңағы карантинді күшейту шараларына көшуге дайын тұрмыз. Бағанағы брифингте 4,5% деген цифра айтылып еді. Орташа. Облыс бойынша. Орташа ол бір күндікті айтқан шығар. Бір күндік. Иә. Ал енді 7 күндікті, мен жаңағы сіз айтып отқанда, Бертанов мырза айтқанда, ол 7 күндік саналады. Прирост дейміз, өсім. Мүмкін тәуліктегі дегенді аптадағы деп айтып кеткен шығар мүмкін, иә, сол жерде. Яғни нақты сіз қазір тікелей эфирде айтып отырсыз, 3-8%, иә. Түсінікті. Енді жалпы облыс бойынша осы күнге дейін 413 адам осы індетті жұқтырған деп тіркелген, иә. Жазылғандары бар. Жазылғандары 248 деген бізде ақпарат бар. 250 адам ем алып, үйлеріне қайтты. Қалғандарының жағдайы қалай? Қалғандарының жағдайы бағана мен айта кеттім. Жағдайлары 80% жеңіл формада өтіп жатыр. Енді біреу бар бізде ауыр формада. Жалпы осы жеңіл деп өзіңіз айтып отырсыз ғой, жеңіл, яғни симптомы көрінбеуі мүмкін, кейбір жағдайларда. Симптомы, иә, көрінбейді, бірақ тест бойынша ПЦР әдісімен жасағанда өзі 10 нәтиже көрсеткен. Елжан Біртанов мырза айтты, осындай науқастарды алдағы уақытта стационарға жатқызбаймыз, үйде емдеуіміз мүмкін деп, иә. Бұл нақты осылай қабылданған жаңағы стратегия, иә. Енді жүзеге аса ма, жоқ әлде мүмкін бе бұл? Бұны біз уже бастадық жүзеге асырғанға. Енді біз қараймыз, ана үйінде мүмкіншілігі бар ма? Не болмаса, бір үйден 2-3 адам ауырса, ол сол жерде оқшауланып, күніне 2-3 рет медициналық қызметкер видеозвонокпен звондап, қарап, бақылап отырады. Емін енді азық түлік алуға мысалы дүкенге шығу керек, ондай жағдайлар ескерілген ме? Жоқ, оның бәрі қарастырылады, оның бәрі сол шешкен кезде әкімшілік бар, медициналық мекеме бар, біздің СЭС мекемесі бар, ақылдасып шешеді. Кім тамағын тасымалдайды, барлығы ауыратын болса, онда бір адам бекітіледі. Арасында сау адам болса, ол барып келіп отырады азық түлікке, енді керекті затты алып келгенге. Жалпы осы тесттің қорытындысы бойынша жаңа вирус бар деп анықталады, иә, бірақ жаңағыдай симптомы жоқ. Бұл жаңағы тесттің нәтижесі дұрыс шықпауы мүмкін дегенге сая ма, әлде бұл осы аурудың өзі солай көріне ме? Бұл аурудың ерекшелігі мынандай да, енді бәрімізге мәлім болып отыр ғой, бүткіл әлемде бұл өзі заманға сай ауру болып тұр ғой. 100% бұл ауруды әлі ешкім зерттеген жоқ, әлі білмейді. Сондықтан бұл ауру өзін неше түрлі әдісімен көрсетіп жатыр. Сондықтан біз бірден ол дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бойынша ПЦР әдісі оң нәтиже көрсетеді, болды, ол ауру болып саналады. Симптомы бар ма, симптомы жоқ па, біз оны міндетті түрде 14 күн бақылаймыз медициналық қызметкерлер. Түсінікті. Енді өткенде облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы біраз сын қалды осы зертханаларды. Соған байланысты қазір қандай жұмыс атқарылып жатыр? Әрине, ондай сындар болды, болып жатады. Енді қазір біздің облысымызда басында алғашында бір зертхана ғана жұмыс істейтін. Қазір 7 зертхана жұмыс істеп жатыр. Олардың енді күннен күнге біз зертханадан өтетін сынамалардың адамдардың санын көбейтіп жатырмыз. Енді белсенді анықтау үшін. Сондықтан сол зертханаларды кеңейту болып, ана бірінші зертхананың жұмысы азайтылды. Сондай әдіс.
жалпы жаңандай олқылықтар болмау үшін халықтың жаңа мына тесттің қорытындысына енді қазір мысалы тест тапсыру керек десе екінің бірі жаңа сеніп бармайды шыны керек ол халықтың арасында. Сондықтан адамдардың кішкене сенімді ояту керек қой. Иә, енді тестті өту керек десе медициналық қызметкерлер оны өту деп жөн деп санау керек. Өйткені біз бәріміз ауырсақ ең бірінші емханаға барамыз. Сондықтан дәрігерлердің, сіз мамандардың айтатын сөзін тыңдау керек. Ол болады, иә, арасында бір ақаулықтар, но көбісі енді болды, бір-екі сондай жағдай болды, иә. Біз оны ретестированияға жібердік. Енді ол жерде кейбір жерлерде аппаратында сынып қалғаны болды. Кейбір жерде енді адам шаршағаны да болды. Ал оның нәтижесі қате шыққанын қалай анықтайсыздар? Ол бізде мысалы Алматыға жіберіліп, ол жерде референс лаборатория деген бар. Енді деңгейі жоғарылау. Сол жерде екінші қайтара тексеріледі ме? Тексеріледі, иә. Бізде өйткені адамнан жұғынды алған кезде оның бір бөлігін қалтырып қояды. Ол міндетті түрде. Сондай бір спорный моменттер болатын болса, сондай кезде ана сақталып тұрған сынаманы жібереді. Сондай зертханаға. Яғни кейде 100%-да жаңағы нәтижесі 100% дұрыс шықпауы мүмкін, е? Ол енді құралдарға байланысты. Ол енді мүмкін, бірақ ондай өте төмен пайыз. Енді яғни шомылу маусымына байланысты әзірше Қапшағайдың жағдайы белгісіз, е? Бірақ Алакөл нақты ашылуы мүмкін. Иә, негізі барлығының болжамы 13-нен ашылады деп отырмыз. Енді біз тікелей эфир арқылы жаңа кәсіпкерлер де тыңдап отыр. Иә. Сол демалысқа барғысы келіп жатқан адамдар да тыңдап отыр ғой. Анық, сол 13-нен ашамыз деп дайындалыңдар деп жаңа мен айтқандай, олардың бәрі хабардар. Дайындалып отыр. Жаңағы пайызы жоғары, өсім пайызы жоғары аудандарды айттың. Сол аудандарда карантин режимі күшейтілуі мүмкін деп. Нақты қандай аудандар? Күшейтіледі. Ол енді Қапшағай, Ескелді, Панфилов, Қаратау, Көксу. Осы аудандарда бүгінгі болжам бойынша карантин енгізіледі, күшейтіледі. Карантин бәр жерде қазір бізде алынбаған Алматы облысы бойынша. Соның шаралары күшейтіледі. Тіпті жаңағы санитарлық блокбекеттер де қойылуы мүмкін, е? Мүмкін. Өзіміздің Талдықорған қаласына қатысты. Талдықорған қаласында да қойылуы мүмкін, әбден бар. Неге десеңіз, 6%-ға жақындап тұр. Талдықорғандікі. Сондықтан ол енді өте мүмкін. Түсінікті. Енді мынау бұған дейін де айтылды ғой, дегенмен қазіргі мынау ауа райына байланысты бұл вирустың өсу темпі өзгеруі мүмкін бе? Аптап ыстықта ылғалдылыққа байланысты. Бұл енді жаңағы вирус, бұл вирус ешқандай ыстыққа, не болмаса ылғалдыққа бой бермейтін вирус екен. Оны мына қазіргі бізден де ыстық әлемде сондай мемлекеттер бар. Иран, Пакистан, Бразилия, ол жерде қатты өршіп жатыр. Сондықтан мына ультрафиолет тек қана тікелей түсім болғанда прямое попадание сол кезде ғана өлтіреді. Оны енді то экспозиция бір 10-15 минут болған кезде. Абылайынан ол өлмейді екен. Мынау біз киіп жүрген бетперденің өзі сәл мынандай ыстық жерде жүрсек буланып кетеді, шағы. Буланып кетеді. Бұл керісінше зиян емес пе бізге? Бұл енді бетперденің неге біз киеміз, иә? Неге? Сіз ауру адам болсаңыз, иә? Сіз түш көрген кезде не болса, не сол кезде мына алғалды микрокапиллар сонда шашырамайды. Вот ең бірінші біз сол үшін киеміз бетпердені. Не болмаса, яғни бұл жерде азаматтық жауапкершілік. Иә, ең біріншіден біз
біреуден сақтанбаймыз. Біз өзімізді басқа адамдарды сақтаймыз өзімізден. Өйткені біз енді барлығымыз енді қалай шет тасымалдаушы ретінде болу мүмкін. Не болмаса жаңағы симптом жоқ жүргі мүмкінбіз. Ya ol bir adamda bol bol biri yoksa ol aynalıp gelip özünün ya otbasına yakınlarına kelim mümkün mü misal? Son. Ya arine ösüp bara jatkana bizi de alaŋdatıp otur. Tikeli efirde bizi tek kana Jetsu öŋir emes, jalpı Kazakstan körmendir tıŋdap otur. Sonduktan däl kazırgı jağdayda bükül bekettir köp jerde alınıp tastaldı. Emin erkin jürüp türüp jatırmız. Degenmen däl osu jağdayda kanday talaptarı ustanımız gerek, kasipkerler, jeke adamlar. Neni kaperde ustanımız gerek, körmendirge ayta kettiniz. Endi kazır en birinciden ol kanday ne bolmasa da, jattandı närse bolmasa da, bul betperde barlık jerde kerek. Kiyimiz koldanuumuz gerek. Endi mümkünçü boyunca köp jerde bolatın bolsak, ol kolgap, äsiresi kasipkerlerge, köp adam baratın jerlerge. Ol kolgap kiyu gerek. Эн жанагы санитайзерлер ол барлык мекемеде, барлык ужумда киретин, чыгатын жерде міндетті түрде туру керек. Энди кәсіпкерлік андай азық-түлік супермаркет дейміз, я? Ондай жерде андай телешкалар бар. Ол солардың бәрі міндетті түрде дезинфекциялап туру керек. Жанагы ылғалды жуып шайу ол міндетті түрде барлық жерде жасалыну керек. Оның бәрін біз айтып отырмыз кешке шейін, я? Енді жаңағы дистанция социалды, иә, арақашықтық 2 метрді сақтау керек мүмкіндігінше. Сондықтан әсіресе мына біз қоғамдық көлікпен жүрген кезде сол жерде бетпердені міндетті түрде кию керек. Ал енді барлығымызға тілейтінім қазір мына жаңағы шомылу маусымы деп отырсыз ғой. Алакөл енді бәрімізге белгілі ғой. Ол суы өте күшті. Ол ана адамның денсаулығына жоғарылатуға әбден көмек, я, көмегі үлкен. Сондықтан ол ол жерге барып, демалып келу керек. Неге десеңіздер, енді әлі де бүткіл ғылымдардың және біздің министрліктің болжамы бойынша күзде екі қайтарат, екінші толқыны енді болжамдап атыр. Енді оны болмаса екен деп айтамыз, тілейміз. Бірақ енді сондықтан соған біз дайын болуымыз керек. Былай енді моральды да, бірақ физически барлық емдеу мекемелері, барлық жерлер. Сондықтан адамдар жазда жақсы демалып, денсаулықты көтеріп, иммунитетті күшейтіп солай жүруіміз керек. Жалпы қазіргі таңда осы карантинді шараларға біз ақырындап өмірімізге енгізуіміз керек. Неге десеңіздер, енді бұл инфекция бүткіл әлемді жаулаған инфекция. Біз бәріміз біліп отырмыз, көріп отырмыз. Көп адамдар сенбейді, көп адамдар айтады, ол жоқ. Жоқ болса, ол бүткіл әлемде қанша адам қазір қайтыс болып отыр. Қанша адам анадай жасанды өкпе желдету аппаратында жатыр. Сондықтан денсаулық тілеймін. Сақтық шараларын қатаң сақтауға ұсынамын және сұраймын. Вакцина ойлап табылған жоқ қой әлі. Дегенмен табылған жоқ. Мүмкін бе? Сіздерден кішкене жақынырақ тұрсыздар ғой. Енді ол өте мүмкін. Неге десеңіздер, мына коронавирустың басқа да топтар бар, түрлері. Оған қарсы бар вакцина. Енді арнай осы COVID-19-ға әлі таппай жатыр. Бірақ бүткіл әлемнің ғалымдары, ашық көзі адамдар оны қазір зерттеу үстінде. Енді әр жерлерде шығып жатыр ғой. Мен жақында қалдық, әні шықтардық, мен шығардық. Енді оның бәрі ресми түрде денсаулық сақтау ұйымы шығарады, айтады. Сол кезде бәріне рет-ретімен ол жасалынады. Иә, сол күнге жетейік. Жетейік. Иә, бәріміз де осы үнде тоқтаса деп отырмыз ғой. Енді бір нәрсе айта кетсек, қазір жаз маусымы, енді көрермендерімізге де маңызды сұрақ шығар. Бассейндер
ашылама, сосын мынау табиғат аясында демалған кезде жалпы рұқсат бар ма табиғат аясына шығуға? Қазір енді карантин. Сондықтан ешқай жерге шығуға пока тыйым болмайды. Иә, болмайды шығуға. Бұған дейін жаңағы отбасымен баруға болады, 3-4 адам деген сияқтылар айтылды. Ондай болатын, иә, қазір енді мүмкін емес. Қазір мүмкін емес. Бассейндердің жағдайы қалай болады? Бассейндер және фонтандар олар жабылады. Қазір мен айтып кеткен осы аудандарда. Иә, көп жерде бассейндер осы 10-нан кейін ашылады деп жатыр ғой. Яғни әлі ашылмайтын болып тұр ғой, иә. Жақсы, Асхат мырза бүгін студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Қадірлі көрермен, бүгіндікке бізге келіп түскен мінекей мамандарымыз айтып жатқан ақпарат легі осындай. Түсінгеніміз, яғни әрқайсымыз өзіміздің қауіпсіздігімізді ойлауымыз керек, денсаулығымызды ойлауымыз керек, сондықтан сақтана жүрейік. Дәрігерлердің, мамандардың айтқан ақыл кеңесін тыңдайық. Аман сау болыңыздар, жүздескенше.